Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен мен, Строк KZ. Мен бүгін канал жариялаймын, Алла KZ деген. Ол менің досымның каналы. Тіркеліп кетіңіздер, подписаться басыңыздар. Интро жасап, интро керек болса, маған айтыңыздар, жазып жіберіңіздер. Мен, иә, әрине айтамын сіздер досыма. 40 теңге ма, 50 теңге ма, сондай бере аласыздар киви кошелегіне, если что. Ал қазір тағы да бір каналды айтамын, күтіңіздер. Және мына осындай Влогер Росик деген канал. Бұл каналда да әртүрлі стрим, тағы да басқа фудрайв, тағы да басқалар түсіреді. Россия 2018 лучший голдар, сұрақ жауап түсіреді. Жақында осы Влогер Русик деген каналға да тіркеліп кетіңіздер. Әртүрлі ойыннан да түсіріп көрген. Ну, қалай деген, интернет қосуға болады, влогтар, түрлі оның сүйікті футболшылары, тағы да басқа сондай түсірген. Және міне, 2019 сокер 2019 ойнаған, сонда айтқан. Осы каналға да тіркеліп кетіңіздер. Және ең бастысы, достар, қазір менің каналыма тіркеліп кетсеңіздер, өтінемін. Міне, менің каналым маған жыл интро жасап берген, міне, осындай. Ал, достар, сау болыңыздар.